Бұдан бұлай егінеуге берілетін дизель онлайн бөлінеді. Ауыл шаруашылығы министрлігі ол үшін бірыңғай ақпараттық жүйе жасақтап, процестерді электронды түрде жүргізбек. Жүйеде отынды жеткізетін операторлар айқындалып, субсидиялауға дейінгі ақпараттар түгел енгізіледі. Шаруалар үшін дақыл түрлері бойынша 1 гектарға жанармай шығысы тиісті нормативтерге сәйкес есептеледі. Дизельді алушылардың тізімі госагро.кз порталында автоматтандырылған режимде жасалады. Қазір жобаны салалық қоғамдық ұйымдар мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы қарап жатыр.